Бенгазиде қарулы қақтығыстан қаза тапқандардың саны 79-ға жетті, тағы 141-і жарақат алған. Айта кетек, Бенгази қаласында өздерін Ливияның ұлттық әскері деп атаған ұйым мүшелері исламшыл топтардың базаларын атқылаған. Осыған байланысты жергілікті әуежай жабылған болатын, ал ел билігі бұл топтың әрекеттерін заңсыз деп танып, күштік құрылымдарға Бенгазидегі жағдайды өз бақылауына алуды бұйырған еді. Жалпы бүгінде Ливиядағы орталық билік пен оның қарамағындағы қарулы күштердің қауқары өте әлсіз болып отыр. Қазір ел билігін жерлестік негізінде құрылған қарулы жасақтар уысында ұстап тұр.